Сәлеметсіз бе, құрметті студенттер? Бүгінгі 11-ші дәрісіміздің тақырыбы нейромаркетингтік құралдар, ай-трекинг, фейс-ридинг және жүйесар технологиялары. Бүгін бізде практикалық сабақ болып саналады, сондықтан дәрісімізді бастайық. Бірінші бөліміміз ай-трекингге арналған. Дәрісіміздің алғашқы үлкен бөлімін тұтынушының көзқарасының бағытын шоғырлану мен зейіннің тіркеуге арналған сенсорлық технологияның негіздерінен бастаймыз. Яғни бұл ай-трекинг бағыты. Бұл технология бізге адамның визуалды ақпаратты қалай сүзгіден өткізетін түсінуге бірге мүмкіндік береді. Көз қозғалысын тіркеу технологиясы деп аталады. Суретте көре аласыз және экрандағы мәліметтерге назар аударыңыз. Ай-трекинг пайдаланушының назары мен қызығушылығын миллисекунд деңгейінде анықтауға мүмкіндік беретін заманауи нейромаркетингтік сенсорлық технология. Мұнда үш негізгі түсінік бар. Біріншісі ол зейін мен қабылдау, тұтынушының жарнамада не нәрсеге бірінші назар аударғанын және нені мүлдем өткізіп жібергенін анықтайды. Келесі ұғым ол фиксация. Көздің белгілі бір аймақта, мысалы логотипке немесе бағада қысқа уақытына тоқтап зейін қоюы. Келесі ол саккадалар. Көздің бір фиксация нүктесінен екіншісіне қарай өте жылдам секіру тәрізді қозғалыстарды тіркейді. Ай-трекингдегі жұмыс істеу принциптері бар. Енді осы заманауи құрылғының өзінің ішкі принциптері келесі, ол 4 негізгі кезеңнен тұрады. Біріншісі ол сәулелену. Құрылғы адам көзінің қарашығы мен торлы қабағына жақын маңдағы арнайы инфрақызыл сәулені бағыттайды. Шағылысу сол бағытталған инфрақызыл жарық көз алмасыны және мүйізек қабықтан кері шағылысады. Келесі ол тіркеу. Құрылғадағы жоғары жиілігі микрокамералар бұл шағылыстарды секундына 100 рет фотоға түсіріп алады. Соңғысы есептеу. Бағдарламалық математикалық модельдерді мен фильтрация көмегімен тұтынушының нақты қарау нүктесі координаттары бойынша анықталады. Келесі маңызды сатысы келгезген технология сияқты ай-трекингтің өзіндік бір шектеулері бар. Біріншісі ол оптикалық кедергілер, көру қабілеті нашар көзілдірік немесе линза кетін респонденттерді баптау, яғни калибрлеу процесі анағұрлым күрделірек болуы мүмкін. Сапалы нәтиже алу үшін әрбір респонденттердің көзін жеке баптауға шамамен 15-20 минут уақыт жұмсалады. Мұнда да біз екі көрсеткіш сүйенеміз. Біріншісі дәлдік, тіркелген координаттардың респондент қараған нақты нүктемен сәйкес келу деңгейі және нақтылық өлшемдердің қайталану кезіндегі тұрақтылығы. Келесі ол зерттеу аяқталғаннан кейін біз деректерді қандай метрикалы арқылы біз ол метриканы қалай талдаймыз. Біріншісі ол AOI, Area of Interest, яғни зерттеуші анықтайтын қызығушылық аймағы. Нақты тауар немесе баннер ауданını бөліп талдауға көмектеседі. Екіншісі ол TTFF, Time to First Fixation, яғни бірінші фиксация уақыты. Объектінің басқа элементтер арасында қаншалықты жылдам көзге түсетінін бағалайды. Үшіншісі ол жұмсалған жалпы уақыт, бұл тұтынушының шешімі, қабылдаудағы қиындықтарын немесе қызығушылығын білдіреді. Төртіншісі қайта қарау саны мен қатынасы, яғни респонденттердің объектіні неше рет қайталап көргені және мақсатты контактіге түскен қатысушылардың пайыздық үлесі. Мұнда Guardian Unlimited веб-сайтының мысалына қарасаңыздар, бұл мәліметтерді визуализациялаудың ең тиімді әдісі. Жолылық картасы немесе хитмап зейін шоғырланған аймақтарды түрлі түсті спектрмен көрсетеді. Қызыл түс ең жоғары назар аударылған, ал жасыл түс қысқа қарау аймағы. Тағы да бізде басқа түрі бар, тұманды карта деген. Тұтынушы қарамаған барлық аймақтарды қараңғылап немесе бұлдыратып тастайды да, тек назар түскен нүктелерді ғана ашық қалдырады. Ал енді сізге осы ай-трекердің очкиін көрсетейін деп едім. Осында бізде құралымыз бар, ай-трекинг очкиі. Оны былай біз киеміз. Сосын осы телефон арқылы біз адамның қайда қарайтынын көре аламыз. Мысалы қараңыз. Мына жерде мен қайда қарап тұрғаным көрінеді. Және көздерімді былай бүйтіп талдай алады. Сабағымызды жалғастырайық. Екінші бөліміміз бізде дәрісіміздің екінші үлкен бөлімі Face Reading технологиясына арналады. Бұл бөлімде біз жарнама мен өнімдерге реакция беру барысындағы микроэмоцияларды заманауи компьютерлік көру арқылы тіркеу және қолдау мәселелерін қарастырамыз. Эмоция не үшін қажет? Рөлі мен маңызы. Бірінші соны қарастырайық.
Ең алдымен эмоцияның биологиялық табиғатын біз түсінуіміз керек. Эмоциялар жай ғана ішкі сезімдер емес, олар миллиондаған жылдар бойы қалыптасқан эволюциялық бейімделу мен аман қалу механизмі болып табылады. Оның басты рөлі жылдам әрекет ету, қауіпі төнгенде логикалық ойлауға уақыт жібермей бірден шешім қабылдауға көмектеседі. Сондай-ақ әлеуметтік байланыс қызметтерін атқарады, яғни айналамыздағы ішкі ниетімізді сөзсіз жеткізетін биологиялық сигнал беру жүйесі. Ол біздің зейініміз мен есте сақтауымызды сүзгідей өткізеді. Кез келген эмоция туындаған кезде үш негізгі компонент бір уақытта іске қосылады. Біріншісі ол субъективті сезім. Адамның ішкі жеке бас-бастан өткеретін саналы тәжірибесі. Мысалы, біздің мен бақыттымын деп өз күйімізді іштей сезінуіміз. Келесі ол физиологиялық реакция. Вегетативті жүйке жүйесінің автономды жауабы. Жүрек соғысының жиілеуі, адреналин бөлінуі, тершеңдік немесе бұлшықет тонусының өзгеруі. Үшінші түрі мінез құлық жауап, сезімді сыртқа білдіру формасы, бет мимикасының өзгеруі, дауыс ырғағының ауысуы немесе шошып секіруі. Келесі базалық эмоцияларды қарастырайық. Бет мимикасының талдауын негізін салған ғалым Пауль Экман болып саналады. Ол жаңа Гвинеядағы өркениеттен мүлдем алшақ жатқан фор тайпасын зерттеп, эмоционалдар мәдениетке тәуелсіз универсалды екенін дәлелдеді. Кестеге назар аударсаңыз, ақш, Бразилия, Жапония сияқты әртүрлі құрлықтағы адамдар фотосуреттердегі 6 негізгі эмоцияны қуаныш, жиіркеніш, таңғалу, мұң, ашу және қорқынышты бірдей дәлдікпен тапқан. Бұл мимиканың туа біткен қасиет екенін көрсетеді. Тағы бір мысалды қарастырайық. Эмоцияның генетикалық кодта бар екеніне тағы бір керемет бір дәлел бар. Трейси және Мацумотоның паралимпиадалық дзюдо жарыстарын зерттеуі. Олар туа біткен зағип, яғни соқыр спортшылар мен көзі көретін спортшылардың жеңіс пен жеңіске реакциясын салыстырады. Өмірде ешқашан адам бетін немесе жеңіс қимылын көрмеген соқыр спортшылар да жеңіске жеткенде дәл көретін спортшылар сияқты кеудесін көріп қолдарын көтереді, мақтаныш белгісі. Ал жеңілгенде иықтарын салбыратып, ұят белгісі. Графиктер бұл реакциялардың толық сәйкес келетін растайды. Келесі осы суретке қараңыз, шынайы күлу қай суретте? Жалғастырайық. Бет қимылдарын автоматты талдау қалай жүзеге асады. Пол Экман мен Фризен жасап шығарған Fast Facial Action Coding System жүйесі бет бұлшық еттерінің қозғалысын Action Units, яғни белсенділік бірліктері арқылы кодтайды. Дюшен жымиысы, шынайы қуаныш, көз айналасы бұлшық етінен және ерін бұрыштарын тарататын бұлшық етінің бірлескен қозғалысы. Осы кезде ғана көз қиығында осындай қас табаны әжімдері пайда болады. Панамдық жымиыс тек ауыз бұрыштары ғана тартылады. Көз қатыспайды. Бұл жай ғана әдептілік немесе сыпайылық белгісі. Мына кестеге назар аударсаңыздар, мұнда негізгі эмоциялар фасты кодтарын берілген. Мысалы, мақтаныш эмоциясы IU-12, IU-53 және IU-57 кодтармен, яғни кеудені керу, басты сәл артқа шалқайту қимылдарымен сипатталады. Ашу ұзақ кастардың жақындауы мен ерін қысуы арқылы көрінеді. Ал жиіркеніш кезінде мұрын жиырылып, үстіңгі ерін көтеріледі. Оның коды AU9 бен AU10 болып саналады. Бағдарламалық жасақтама дәл осы кодтарды оқиды. Эмоциялардың өлшемдік теориясы. Джеймс Расселдың циркумплекс моделі нейромаркетингке эмоционалды тек категорияларға бөлмей, Джеймс Расселдың циркумплекс моделі арқылы екі осты координатор жүйесінде де өлшейді. Біріншісі ол валенттілік, жағымдыдан жағымсызға дейінгі көлденеңнің осы белгісі. Қозу, жоғары импульстан төменгі пассивтілікке дейінгі тік осі. Осының арқасында біз жарнаманың тұтынушына жағымды қозу немесе жағымсыз қозу тудыратын секунд сайын бақылай аламыз. Қазіргі таңда қолданатын Face Reader тұтынушының маркетингтік стимулдарға деген эмоционалды реакциясын бет бұлшық еттерінің қозғалысы бойынша танитын жасанды интеллект технологиясы. Ал 7 базалық эмоция бақыт, мұң, ашу, таңғалу, қорқыныш, жиіркеніш және бейтарап
күйді қатесіз таниды және секунд сайын қозу деңгейін өлшейді. Бұл ретте зерттеу барысында контексті дұрыс таңдау және респонденттің келісімін алу міндеті этикалық талап болып табылады. Осы мысалды қарастырайық. Осы көрсеңіз, осы видеода ашу, қорқу деген сезімдер осы сәтте өте жоғары. Келесі осы жарнаманы қарастырамыз. Результат бойынша осы сәтте әртүрлі эмоциялар болған. Респонденттерде мысалы жеркеніш және қуаныш деген. Өзіңіз ойлап көріңіз, неге деп ойлайсыз осындай эмоция болғаны? Осы қарастырған екі видео, сол біз айтып кеткен фейс-ридердің нәтижесі. Осылай біз, мысалы, видео жарнамаларды осылай талдай аламыз. Үшінші бөліміз, дәрісіміздің үшінші үлкен бөлімі GSR технологиясына арналады. Ол бізде осылай көрінеді, суреттегідей. Бұл құрал тұтынушының вегетативті жүйке жүйесінің қозуын және санадан тыс туындайтын эмоциялық белсенділігін тіркеуге мүмкіндік береді. Терінің электрлік өткізгіштігі, осы суреттегідей көріп тұрсаңыз, менің қолымда да бар. Мына суретке назар аударыңыз. Респонденттің саусақтарына арнайы датчиктер қойылған. GSR респонденттің тері бетінде тіркелетін электротермальды белсенділікті өлшейтін биометриялық құрылғы болып саналады. Ол адам өз еркімен бақылай алмайтын автономды реакцияларды, яғни мысалы микротерлеуді көрсетеді. Мұның негізінде эмоционалды толқу кезінде тері кедергінің азаюысын сипаттайтын Тарханов феномені тағы да жатады. Дәл осы жоғарғы сезімталдағы байланысты GSR сенсорлары өтірікті анықтайтын полиграфтарды ең негізгі компоненті болып табылады. Бірақ біздің құрылғымыз ондай нелерге арналмаған, ондай мақсаттарға арналмаған. Осы мысалды қарастырсақ болады, видео арқылы қалай жұмыс істейтіні. Енді өзіміздің Алматы қаласында өткізілген өте қызықты практикалық зерттеудің нәтижелерімен бөлісейін. Біз Алматы қоғамдық көлік жүйесіндегі жолаушылардың стресс деңгейі GSR және ай-трекер арқылы өлшедік. Бірінші байқалған заңдылық автобус орындарын басқаларға босатқан немесе әлеуметтік өзара әрекеттесуге түскен қатысушылар стресстің мінез-құлықтық белгілерін жүйерек көрсетті. Тіпті сыртқы агрессия болмаған жағдайда да бұл кешігірім әрекеттер оларды бір сәтке өздерінің жайлылық аймағына шығарып отырған. Стресстің техникалық және басқа бағдарлық факторлары, сондай-ақ жолаушылардың стресс деңгейінде кенеттен жоғарылауы сапар барысындағы келесідей жағымсыз техникалық әсерлер кезінде де тіркелді. Мысалы, автобустың кенеттен қатты тежелуі, тоқтатуы. Келесі ол сапар бойы түрегеп тұру қажеттілігі. Және ең қызығы автобус аялдамаларын немесе нақты бағдарды алдын ала білмеу психологиялық қысым тудырған. Осы Алматыдағы зерттеудің негізгі қорытындылары осындай. Біріншіден, жолаушылардың жайлылығы мен физикалық жағдайларға ғана емес, сонымен қатар әлеуметтік қысымға да тікелей байланысты. Екіншіден, әлеуметтік қолайсыздық, дискомфорт тәуліктің уақыты мен автобус ішіндегі жолаушылардың тығыздығына қарай өзгеріп отырды. Үшіншіден, ең маңызды қорытынды, адам сапардың техникалық аспектілеріне қарағанда айналасындағы басқа бейтаныс жолаушылардың әлде қайда көбірек психологиялық дискомфорт сезінеді. Ал енді біз өз зертханамызда осындай эксперименттерді қалай ұйымдастырамыз? Ол 4 кезеңнен тұрады. Біріншісі ол дайындық, эксперимент дизайнның құру, сынама материалдарды және жабдықтарды әзірлеу. Келесі ол бізде калибрлеу, қатысушыларды іріктеу, датчиктерді қосу және оларды жеке-жеке баптау. Анда-санда ол 10-нан 20 минутқа уақыт алуы мүмкін. Келесі ол тұншыға стимулды көрсету барысында көз қимылын ай-трекинг, мимикс фейс-ридер арқылы және GSR сигналдарын синхронды тіркеу. Соңғы кезеңіміз деректерді сүзгіден өткізу, жылулық карталарын құру және нәтижелерді интерпретациялау. Бүгінгі сабағымыз бітті. Тыңдағаныңызға рахмет.